күшті. Және дыбыстар мен түрлі әуендерді ден қойып, кім мұқият тыңдайды екен, соны тексеріп өткім келіп тұр. Ендеше мен қазір сіздерге түрлі музыка әуендерін, немесе түрлі табиғат дыбыстарын қосатын боламын. Ал сіздер менің қосылған маған мұқият, дұрыс әрі нақты жауап берулеріңіз қажет. Қолымызды көтеріп, жақсы ма? Ал ендеше бастайық. Жансая, бұл ненің дыбысы? Су. Дұрыс айтасың, су. Бұлақтың сылдырлаған күмістей дыбысы екен, я? Дұрыс айтасыздар. Жақсы, келесі. Алихан, айта ғой. Жаңбыр. Бұл жаңбырдың дыбысы екен, я? Ал жақсы, келесі. Қазір көрейік. Бұл үрдеген найзағайдың дыбысы, я? Ал жақсы, тағы да екеуін қосып жүрейін, келістік пе? Амина, мен дыбыс айта қойшы маған. Бұл құстардың сайрағаны, я? Жақсы, ал енді соңғы. Батырхан айта ғой. Я, бұл бөпенің күлкісі. Дұрыс айтады Сұлтан, Жансая. Жақсы балалар, сіздер барлығында дұрыс таптыңыздар. Ендеше орындарымызға жайғасайық. Балалар, алдарыңызда сіздердің түрлі сандар белгіленген кесте бар. Біз ол кестені шульте кестесі деп атаймыз. Онда сандар адасқан, шашыраңқы жатыр. Біздер қазір реттілік бойынша сандар дөңгелектеп атап шығуымыз қажет. Ендеше қолдарыңыздағы, алдарыңыздағы қарындаштарыңызды алыңыздар. Кестелерді алайық. Кестелерді алайық. Береміз, көршімізге береміз, бөлісеміз көршімізбен. Барлығымыз алдық ба? Дайынбыз ба? Қазір мен сіздерге айтамын. Сол кезден бастап бастаймыз. Балалар түсінікті ғой, я? Бірден бастап 1, 2, 3 сандарды реттілік бойынша дөңгелектеп шығамыз. Бұл жерде біздегі ең басты ескеретін жай жылдамдық. Қанеке бастайық. 1, 2, бірге санайық. 3, 4, 5, дөңгелектейміз. 4, 5. Мен болдым. Сұлтан болды. Реттілік бойынша 8, 9. Басқаларынға тексерейін. Жансаяда дұрыс шықты. Арман, алтыны белгіледі. 7, 8, Мейірхан. Дұрыс. Дұрыс. Реттілік бойынша барлығын дөңгелектеп шықтық. Я? Ал енді балалар, ендеше қарындаштарымызды орнына қояйық. Енді сіздерге осы шультедегі сандарды санамақ бойынша өзіміздің қиялымызбен айтып көрейікші. Қанеке, енді жануарлардың бас әрпінен басталатын шультедегі сандарды бір-бірімен байланыстырайық. 1 дегенің қандай жануар бар? Барыс. Айта ғой, Сұлтан. 2 деген ешкі. Керемет. 3 дегенің. Айта ғой, Раяна. 3 дегенде үкі. Дұрыс. 4 дегенің. Жансая. Түлкі. 5 дегенің. Амина. Амина ойлана тұрсын. Кім айтады 5 дегенің? Алихан. Барыс. 7 дегенің. Көркем. 8 дегенің. Жансая. Сиыр. Керемет. Ал енді 9 дегеніміз не екен? Қанекей, кім айтады?
бастадым қандай жануармен? Тасбақа. Тасбақа дейді Алихан. Дұрыс, барлықтарыңыздың жауаптарыңыз көңілімнен шықты. Жарайсыздар балалар, қанша қошеметтеп қояйық. Балалар, енді келесі тапсырмаға мұқият тыңдайық. Алдарыңызда мнемотехника кестесі тұр. Бұл кестеде түрлі суреттер реттілігімен орналасқан. Қазір сіздер мұқият ден қойып қарап, көздеріңізбен жаттап алыңыздар. Кейін мен сіздерге бұл тапсырманы суретті жауып қойған кезде сіздер алдарыңыздағы ақ беттерге дәл сол суреттерді орналастыруларыңыз қажет. Қанекей, 5-ке дейін санаймын. Әзірге суреттердің реттілігін сақтап алайық. Әзірге бастамаймыз ойынды. 1, 2, 3, 4, 5. Ендеше бастайық. Бірінші не тұрды? Кім есінде жақсы сақтады екен? Сиыр. Керемет. Ал енді 9 дегеніміз не екен? Қанекей, кім айтады? 9 дегеніміз. Тарпіне бастадым қандай жануармен? Тасбақа. Тасбақа дейді Алихан. Дұрыс, барлықтарыңыздың жауаптарыңыз көңілімнен шықты. Жарайсыздар балалар, қанша қошеметтеп қояйық. Балалар, енді келесі тапсырмаға мұқият тыңдайық. Алдарыңызда мнемотехника кестесі тұр. Бұл кестеде түрлі суреттер реттілігімен орналасқан. Қазір сіздер мұқият ден қойып қарап, көздеріңізбен жаттап алыңыздар. Кейін мен сіздерге бұл тапсырманы суретті жауып қойған кезде сіздер алдарыңыздағы ақ беттерге дәл сол суреттерді орналастыруларыңыз қажет. Қанекей, 5-ке дейін санаймын. Әзірге суреттердің реттілігін сақтап алайық. Әзірге бастамаймыз ойынды. 1, 2, 3, 4, 5. Ендеше бастайық. Бірінші не тұрды? Кім есінде жақсы сақтады екен? Жарайсыздар. Қазір енді тексеретін боламыз. Жарайсыздар балалар. Дұрыс сияқты. Мүмкін қатеде кеткен шығар. Ойлануға уақыттарыңыз бар. Ал балалар, кімде дұрыс екен? Батырхандарда дұрыс. Жанерке мен Көркемді тексеріп жіберейік. Қанекей, дұрыс орналасты ма? Асық, қобыз, тоғызқұмалақ, бәйге, бесік, қыран бүркіт. Бізде осы топта сәл ғана қателіктер бар екен, иә? Қанекей, дұрыстап суреттер реттілігіне қарап, тағы да бір тексеріп орналастырып жіберейік. Ал Мейірхан мен Арманды тексеріп жіберейік. Иә, сіздер дұрыстай бердіңіздер. Мейірхан мен Арманда барлығында дұрыс орындапты. Жарайсыздар, керемет. Сұлтан мен Жансая олар да барлығын дұрыс тауыпты. Балалар, ал қазір біз сіздермен күнделікті ойнап жүрген көкпар ойынын тағы да ойнасақ деймін. Қанекей, ортаға Алихан мен Батырханды шақырайық. Келіңіздер ортаға. Батырхан сен мына жаққа тұра ғой, ал Алихан сен сәйгүліктеріңізге дұрыстап орналасып алайық. Мен сіздерге қазір адай күйін қосамын. Адай күйге тоқтаған кезде алдымыздағы қанжығамызға байлауымыз қажет. Ал мұқият болайық. 1, 2, 3. Жеңіске кім жетті? Батырхан. Жақсы, рахмет. Ал Алихан
отыра. Қалғандарымыз жайғасайық. 1, 2, 3. Жақсы, жарайсың. Жеңіске бізде кім жетті? Жансая. Сәл ғана жылдамдықпен жеңіске бізде Сұлтан жетті. Бере ғой. Ал Ерхан, сен көркемге бере ғой. Тездетейік, балалар. Екі жаққа тұра қояйық, көркемде мына жаққа орналаса ғой. Тыныштық сақтаймыз. 1, 2, 3. Жеңіске бізде кім жетті? Жақсы, балалар, жарайсыздар. Өте белсенді ойын көрсеттіңіздер деп есептеймін. Сіздерге көп-көп рахмет. Орындарыңызға жайғассаңыздар болады. Балалар, қанекей есімізге түсірейікші, бүгінгі біз сабақ барысында қандай іс-әрекеттерді орындадық? Жансая? Дыбыстарды құлақпен естідік. Жарайсың. Бұл біздің бірінші тапсырма болды, екінші тапсырма. Арман айта қойшы. Санамақты. Санамақ айттық, шөлді кестесіне салып айттық, Содан кейін не істедік, кім айтады? Қазақтың қандай ұлттық ойынын ойнадық? Көкпар ойнадық. Жарайсың, Сұлтан. Көкпар ойнадық қазақтың ұлттық ойынын. Кейін не істедік? Раяна айта қойшы. Суреттерді реттерде жаздырдық. Жарайсыңдар, балалар. Барлығында сіздер дұрыс, ұқыпты, әрі мұқият орындадыңыздар. Біздер осы тапсырмаларды орындау арқылы зейінімізді шоғырландырдық, жылдамдыққа үйрендік және де түрлі дыбыстар мен әуендерді ден қойып, дұрыс тыңдай алатын жақсы қабілеттеріміздің ойымызда бар екендігін